Достар, бұл біздің екінші бөлім. Біз мынандай затты жөндеп жаттық, мұны аштық. Қазір біз бұны топ-поп дей ме? Білмеймін сондай. Топ-поки деген. Ал және де бізде мынандай сок бар. Мынандай соусы бар, мынандай мынандай бар. Бұны дейтін қайнату керек. Қазір қағыз экран жабамыз. Ашқаннан кейін уже ол қайнатылып тұрады. Давай, бір, екі, үш, айса жап. Дай. Бұл енді 2 минут қайнайды. Салынды ма соус? Приправасын салып жатырмыз. Болды, болды. Тез-тез сал. Болды, алам. Кремовый болды, қазір жейді. Біз пісіп болғасын жейін деп жатырық. Мама бізге салып беріп жатыр. Мына баға мұны. Бәле. Қазір біз соктарымызды құйып алып жейтін болатын боламыз. Біз бірінші соктарымызды құйып аламыз. Міне мынандай стакан бар. Мә. Қазір мен де құятын боламын. Мә, бірінші жегім көп тұр. Мә. Шипшитін дәмі шығады кәдімгідей. Сочный болып тұр. Маңыз, мама, сізге дәмі күшті екен. Міне біз жейін деп Ас жейін жатыр. жатырмыз. Бисмиллах. Бисмиллах. Ай, қазір Зеретай, қазір алам сені. Остро. Бұл Мен негізі өзім Сәл ащы жей алмайтын адаммын. ащылау, потом мынандай ақ заты бар ғой, сол жұмсақ, алына соусы сәл ащылау екен. Кел, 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 кел. Қысқасы өте дәмді, бұл маған ұнады. Ол қатты ащы екен бірақ. Мен өзім ащы жей алмайтын адаммын, бірақ ол өте ащы екен. Мінде бірақ ащы Мына жей сурет бойынша мынандай мынандай тағам ғой, мына дәл сондай болып шықты негізі. Мен ащы жей алатын едім ғой. Аниса мен Әпке ащы жей алады, мен қатты ащы жей алмаймын. Бұл шығып жатыр, көріп тұрсыздар ма? Бұның дәмі маған ұнады. 10-нан 10 дейтін баға беремін. Мен де 10-нан 10-нан, бірақ ащылау екен. Мен 10 мың теңгеден беремін. Всем пока!